Сонымен қатар, жыл басталмай жатып, елімізде синтетикалық есірткі таратқан 4 жасөспірім ұсталды. Мұны айттық, бұл осындай әрекетке барған 40-тан аса жас оңай табысқа қызығып, опық жеп қалды. Тәртіп сақшылары синтетикалық есірткінің саудасы да оны тұтыну көлемінде азаймай тұрғанын айтады. Есірткімен күресте кинологиялық қызметтің үлесі зор. Елордадағы ішшілейттердің көмегімен өткен жылы 100-ден аса қылмыстың беті ашылды. Бала күні сүйсініп қарайтын комиссар Рекс есіңізде ме? Мұхтардың оралушы, талай айғақты тінтіп тауып, қылмыста ашуға атсалысқан кейіпкердің образы шынайы өмірден алынды емес пе? Міне сондай батырдың бірі қасымда тұр. Есімі Сұңқар. 2 жыл жұмыс тәжірибесі бар. Офицердің айтқанын бұл жұтпай орындай. Және Сұңқардың бүгін кезекті жұмыс күні әдеттегі жаттығуына кірісіп жатыр. Елорданың кинологиялық қызметінде осында 50-ден аса ешшіл ит бар. Олар ерекше бапталады, тәртіп сақшыларының көмекшілері есірткі іздейді, ізін суытпай қылмыскерді табады. Тіпті жарылғыш заттар жасырынған орынды да анықтайды. Мамандар әрбір итті 2 айдан 5 айға дейінгі мерзімде осындай дағдыға үйретуге болады дейді. 23 жылдың есебімен алатын болсақ, кинологиялық қызметтің иттері қылмысты именно осы жаңағы есірткі заттарын табу жағында қылмысты ашуға ықпал еткені 100-ден астам қылмыстың бетін ашуға ықпал етті. Оның ішінде жаңағы синтетикалық есірткілер бар, марихуана, героин дегендер де бар ол жерде. Жедел профилактикалық шаралар өтіп тұрады. Жатақханаларда, жаңағы әскери бөлімдерде, сондай жерлерде жаңағы түнгі клубтарда жаңағындай шаралар өткізіледі. Сол жерде біздің иттермен жаңағы есірткі қылмысына қарсы күрес басқармасымен жаңағы бірлесіп жұмыс істейміз. Есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл департаментінің мамандары жыл басынан өңірлерде есірткі дайындаумен айналысқан 7 лабораторияның жұмысын тоқтатты. Қылмысты ұйымдастырғандардың дені 18 бен 29 жас аралығындағы жастар. Бұрын 2015 жылдары шет жақтан тасымалдайтын дайын есірткінің түрлері почта, болмаса логистикалық компаниялар арқылы кіретін. Енді соңғы 3-4 жылда еліміздің ішінде өндіру көбінесе, мысалы, оның қосындыларын алып келеді, соның жолын кешіп жатырмыз енді. Жыл басынан бері ел бойынша 120 келіден астам синтетикалық есірткі тәркіленді. Өткен жылы айналымнан алынған осы есірткінің мөлшері 1 тоннадан асады. Бір жылдың өзінде 40-тан астам жасырын зертхана жойылды. Синтетикалық есірткі психологиялық және физикалық тәуелділік тудыратын, жасанды жолмен алынған психоактивті зат. Бұған тойтарыс беруде өкінішке қарай жасөспірімдер санаты осал келеді. Салдарынан жас ағзаның жүрек қан тамыр жүйесі зардап шегеді, иммунитет төмендеп, орталық жүйке жүйесінің бұзылуына да әкеп соғуы мүмкін. Дәрігерлер осыны айтып дабыл қағуда. Ал қоғам бүгінде есірткінің осы түрмен күрестің санамалын ойлап тауып, жауапкершілікті жаза түрін қатаңдатуды қолға алған. Рухани Асқар, Қанат Махмұтов, 24 KZ.